Жыл сайынғы дәстүрге сай нөмірі 13-ші мектепте жұлдыздар шеруі шарасы ұйымдастырылды. Салтанатты шарада мектептің үздік оқушыларын білім ошағының директоры Ерсағат Әшіров пен білім бөлімінің әдістемелік кабинетінің жетекшісі Фариза Арынбекова құттықтап өтті. Бұл шараның негізгі басты мақсаты осы оқу жылындағы, аталмыш оқу жылындағы дарынды, интеллектуалды, жаңағы шығармашыл спорт жағынан бүкіл жетістіктерді бере алған мектеп сол балалардың, сол мұғалімдердің жұмысының арқасында бүгінгі күн іс-шара өтіп жатыр деген ойдамын. Жұлдыздар шеруі оқуға құштар, спортқа жақын, талантты, жан-жақты оқушыларға берілді. Оқу жылының қорытындысы бойынша бұндай марапат алу бақыты мектептің 40-тан астам оқушысына бұйырды. Бұрыннан келеатқан үрдіс соңғы жылдары жылда осылай өткізіп, өйткені нәтиже өте көп. Балаларымыз әртүрлі деңгейде, қалалық деңгейде, облыстық, тек қана балаларымызды қолпаштап көтеру ғана емес, қалған балалар көрсін, олардан үлгі алсын. Біз де осында қатысамыз, біз де шамамыз жетеді, біз де осында жетістікке жете аламыз деген оқушылар тарапынан, екінші мұғалімдер тарапынан. Неге ана баланың мұғалімі баламен бірдей алды, мен де сондай алуға шамам жетеді ғой деп, олар да сондай жұмысқа әрмен қарай талпынады деген мақсат қой, содан кейін ата-аналарға да үлгі. Мектеп намысын республикалық деңгейде қорғап келген мектептің 9-шы сынып оқушысы Дарья Горбузовская ерекше қошеметке бөленді. Мен өз жобамды өткен жылы қолға алған болатынмын. Жоба мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған әмбебап бағдарламаға негізделді. Оған уақыт және күш жігерім кетті. Әрине маған ұстаздарым қолқабыс жасады. Ағымдағы жылдың 3-ші сәуірінде жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық ғылыми жобалар байқауында жүлделі 3-ші орынға ие болдым.